Ну и у нас очередной поединок в легком весе. Это 70 килограммов. Курбанали Исабеков. Снова представитель славной республики Дагестан, город Махачкала. Рост 175 сантиметров, вес 70,4 килограмма. Его профессиональный рекорд – 3 победы, ни одного поражения. Из Баксана до Сенеги Победы, да, Сура, черкесский танк, Машука. Каптауның мүкле, Вячеслав Киселев. Жаңаға Таньяр тілгетей кеткен дағыстандық спортшылардың атақ даңқын, жалпы осы кәсіпқой аралас жекпе-жек өнеріндегі жетіп жатқан жетістіктерін біз білеміз. Және бұл жерде Кабардино-Балкария атты ұлттың сол бір өңірдің өкілдерінде сұрттастауға тіпті келмейді. Себебі ол жақтың да жігіттері нағыз бір қазақтың батырларындай жауынгер жүректі халық деп толыққанда айтамыз. Және бұл жекпе-жектерінде біз тамаша бір тартысты айқас күтеміз. Да, конечно, разгоняя твой вопрос, хотел бы сказать, что интересно смотреть поединки в его полном объеме, чтобы насладиться качественными боями. Все-таки бойцы проходят к турниру свою подготовку по, во-первых, общефизическую, да, тактическую, готовятся, проводят спарринги. Хотелось бы посмотреть красивый, хороший поединок, чтобы бойцы показали все свое умение здесь, в октагоне. Вот и сейчас мы видим в октагоне Зураба Машукова, у которого рекорд из 3 побед без единого поражения. Представитель республики Кабардино-Балкарии. Ну, в одном из предматчевых интервью его соперник Курбанали Исабеков говорил о том, что настроен прервать эту победную серию своего оппонента. Ну, вы знаете, что перед каждым турниром бойцы раздают большое количество интервью, общаются с прессой. Специально к турниру создаются промо-ролики, другие различные медийности. И спортсмены, в общем-то, много чего наговаривают. Может быть, не так трэш-токи, да, как, скажем так, в заокеанских лигах. Но, тем не менее, посмотрим, насколько слова Курбанали Исабекова сейчас, в общем-то, сойдутся с делом. Сам же Курбанали провел 5 поединков в смешанных единоборствах, в которых одержал 4 победы и потерпел 1 поражение. Я хазыр Исабеков өзінің басымдығын байқатқандай, бірінші кезеңде алғашқы бір тейдаун жасалды. Бұл тұста жаңағы Данияр айтып отырған Исабековтың мен қарсыласым Зураб Машуковтың жеңіліссіз сериясын осы жекпе-жекте тәмамдаймын деген сөзін. Әрине, бұл спорттық жалпы тмд кеңістігінде қазір трэш-ток деген нәрсе, жалпы аралас жекпе-жек өнері, жекпе-жек өнерінің түрлері өте қарқынды дамып келе жатқандықтан барлығы осы бір жекпе-жек алдындағы жекпе-жектің көркін қыздыру дейтін дәстүрге бейімделіп келе жатқандығын кеңінен байқаймыз. Бұл бір жақсы үрдіс деп айту керек. Дегенмен де оның да шегі де шекарасы бар екенін және де ұмытпаған жөн. Себебі кәсіпқой спортта ең басты талап етілетін қасиет ол. Вот посмотри, Серик, несмотря на то, что да, сейчас Курбанали Исабеков в партере находится в верхней позиции, ну не сказать, что в этой ситуации он доминирует, да, поскольку Машуков достаточно грамотно обороняется, он не дает своему оппоненту активничать, ведь активность в партере является очень большой оценкой, да, для судейского корпуса, для тех судей, которые сейчас находятся по бокам. Мы видим, что Машуков очень активно вяжет руки, и при этом, смотрите, ногами сейчас пытается хватить корпус соперника, уйти в гард, но, в общем-то, я пока такого прям явного доминирования Исабекова не наблюдаю. Есть, конечно же, преимущество, но вот если сейчас из этого положения Машуков выберется, это будет просто блестящий ход с его стороны. Я хазыр байқандарыңыздай, Исабеков оңтайлы позицияда тұрғанның өзінде де Машуков жауығыны жерге тиіп жатса да, өзін суда жүрген балықта еркін сезінуде. Ол Исабековтың қолын байлап, соққы жасатпауға барынша тырысып бағуда, және қорғаныстарының
басым көпшілігі қорғаныс жасау барысында қолданған әдістері өте бір сауатты жүзеге асып жатыр деп айтуға болады. Вот момент, смотри, был только что, когда он схватил за ногу и правой ногой, пяткой Машуков хорошо заехал в челюсть и Исабекову. А такой удар, в принципе, может отключить, если соперник не держит. Бұндай позициядан аяқпен жасалған соққының өзі қатерлі, себебі бұған дейінгі жалпы әлемдік деңгейдегі промоушендардың аясында өтіп жатқан кез келген бір тартысты жекпе-жектерден осындай тиген соққыдан кейін файтерлердің есінен танып құлап жатқанын біз бұған дейін көргенбіз де, талай білеміз. Бірінші кезеңнің аяқталуына 15-ақ секунд уақыт қалды. Дегенмен Исабеков осы бір раундты толық бақылауында ұстады деп тіпті айтуға да келе қоймас. Өзі бір оңтайлы позицияда тұрғанымен де барынша соққы жасауға тырысып көрді. Машуков өзінің бір тамаша сауатты қорғана білетін файтер екенін байқатты. Менің ойымша бірінші раундта енді аздаған басымдықпен Құрбанәлі Исабеков бірінші раундты өзінің еншісіне жазған секілді. Екеуі де қазір екінші раунд менің ойымша бір жақсы екінші 5 минуттық жақсы бір тартысты айқасқа толуы тиіс. Міне Исабеков тағы да шабуыл өтінде, тік тұрып айқасу екеуіне де өте қолайлы сияқты. Дегенмен Машуковтың тарапынан жаңағы соққылардан жалтару және тамаша қорғана білу сапасы ол да байқалады. Физикалық тұрғыда екеуі де мығым екенін көріп тұрмыз. Міне қарымта соққымен күтіп алды Машуков. Вообще надо отметить вот неплохую такую, да, ударную технику Исабекова. Посмотри, какие у него четкие акцентированные удары, очень плотные, они не размытые. Фактически все попадают в цель. И даже бьет он даже с дистанции, со стойки очень хорошо, качественно работает. Но в грэплинге, конечно, Машуков очень хорош. Он в первом раунде это показал. В общем-то, что у него достаточно хорошие борцовские навыки. В первую очередь, грэплинг. Это, наверное, одна из основ, наряду с бразильским джиу-джитсу, в смешанных единоборствах. А это был Жиганша. Машуков узнал... жалпы күрес әдісіне төселген файтер екенін байқатты. Бұл енді сегіз бұрыштың кеңдігін барынша Құрбанәлі Исабеков пайдалана ала ма жоқ па? Ал Машуков үшін негізі партерде жекпе-жекті жалғастырған оңтайлы сияқты, және құрған жоспары да осы секілді. Барынша қысымын арттыруда. Келісем, екеуі де тік тұрып төбелесуде де бір біріне ұпай бермеуге тырысып бақты. Дегенмен Исабековтың соққылары сәл мығымырақ, сәл дөп тиді деп айтуға болады. Дегенмен Машуков қарымта айқастарда иектің астынан да және жалпы қарсыласының денесіне де соққысын дарыта білді. Қазір енді кімнің асы қалшы түседі, осы тұста арқасына өткізіп алды қазір Исабеков. Енді осы тұста бір әрекет істеп көру керек. Исабеков осал еместігін байқатты. Бұл кезеңнің бір қызық тұсы жаңа бірінші раунд сырт көзге қарағанда бір өте сылбыр өткендей болған сияқты еді. Қазір дәл мына тұста бір физикалық күш кімде көп деген сұраққа жауап іздеп жатыр екеуі де. Қайсымыз физикалық тұрғыда мығымбыз? Вот смотри, сейчас как очень активно работает, да, угол Исабекова, который подсказывает ему о том, что нужно активнее работать ногами, ударами коленом по корпусу, по бедрам. Сейчас, в общем-то, Машуков оказался в той позиции сам, в которой находился, наверное, минуты ранее. Он у сетки, и пока никаких таких вот активных действий нету. Никто из соперников не предпринимает попытки перевода друг друга в партер. Ну, хотя, возможно, здесь Исабеков мог бы попробовать провести бросок и отработать в партере, да. Но мы, опять же, отмечаем хорошую борцовскую технику Машукова, который в первом раунде, по крайней мере, как мне показалось, очень хороший грэплер. Грэплер такого хорошего уровня, серьезного уровня, который
знает, что такое работа в партере. Наверняка и сам принимает часто участие в различных турнирах по грэпплингу. Я знаю, что бойцы смешанных единоборств очень практикуют, да, участие в турнирах по грэпплингу и бразильскому джиу-джитсу, потому что это очень хороший опыт, это закалка, боевая практика. Это та ситуация, в которой ты можешь оказаться и которую ты можешь использовать уже во время турниров по смешанным единоборствам. Я кезінде мысалы бес қару сай деген қазақтың тамаша бір сөзі бар, сондықтан кез келген файтер үшін қазіргі таңда грэпплинг өнерін жетік меңгеру осы бір бес қарудың бірі. Онсыз толыққанды ММА өнерінде жақсы бір биік шыңдарды бағындыру некен саяқ, себебі барынша спортшы әмбебап болған сайын оның жақсы жетістіктерге жетуге және үлкен бір турнирлерде өзін жақсы жағынан көрсетуге жол ашыла түспек. Мына тұста ММА-да жалпы сегіз бұрыштың жақтауынан бақылау жүргізу дейтін түсінік бар. Осы тұста біз Машуковтың қорғанысқа көшкенін байқадық, ал Құрбанай Исабеков барынша сегіз бұрыштың жақтауында тұрып өзінің бақылауын жүзеге асырды. Ну, знаешь, Серик, я скажу, что мне второй раунд понравился, но вот, если честно, я бы, наверное, небольшое преимущество все-таки во втором раунде с большой такой натяжкой дал бы Машукову. Потому что, ну, во-первых, он в первой половине сам активно отработал, прижимал к сетке, а уже во второй половине, оказавшись у сетки, сам, в общем-то, хорошо оборонялся, не давал своему сопернику активничать. И вот как мне сейчас, да, вот я услышал угол соперника Исабекова, подсказал ему, что, активничай, не стой на месте, да, что ты прижал соперника и ничего не делаешь. Ну, посмотрим, это лично мое мнение. Я все-таки склоняюсь к тому, что судьи вынесут правильный вердикт. На самом деле, такой бой очень сложно оценивать с точки зрения, кто ближе к победе. Поэтому наверняка будут давать оценку по тому, кто больше сделал тейкдаунов, кто больше делал активных действий во время, вот как раз таки, когда бойцы были прижаты к сетке. Но опять же, борьбы, вот только хотел сказать, что борьбы в партере мы не видим, и вот буквально как раз таки на канвасе бойцы не оказались. Едва-едва. Қазір енді жекпе-жектің тағдыры кімнің еншісіне жазылады деген сұрақ Машуковты да Исабековты да мазалап тұрғанды түсінікті. Сондықтан Машуков өзінің басымдығын сәлде болса арттыруға тырысып күрес әдісіне салып көрді. Дегенмен де Исабековтың физикалық тұрғыда тағы да айтамыз өте мығым, қорғанысы өте сауатты және сегіз бұрыштың жақтауында алма кезек ауысып жатқан бұл басымдықтың ақыры немен аяқталар екен. Әзірге Машуков сауатты қорғанды және қорғанын әріде қарай жалғастырып жатыр. Менің ойымша Исабеков өзінің сәл ғана басымдығы бар екенін іштей сезіп одан әрі сенімді қимылдай түсуде. Машуков болса өзінің тек қана бір ауыр соққы алып қалмайын, не болмаса оңтайсыз позицияға құлап қалмайын деген ниетпен ғана қорғанып жатқан секілді. Екеуінің дене тұрқы, физикалық тұрғыдағы күш қуаты бір-бірімен тең, жастары да бір-біріне сай. Міне, тағы бір құлату әдісі партерге жекпе-жекті ауыстырсам дейді. Және ол Машуков жекпе-жекті әрмен қарай партерде жалғастыруға мүдделі, себебі өзінің басымдығын біледі. Міне, қуандыру әдісін жасап көруге тырысып бағуда. Так, ну что здесь сейчас будет Машуков пробовать удушающий прием? Ну, я бы вообще на месте Исабекова попробовал бы поработать с дистанции, именно со стойки, потому что очевидно, что у Машукова хорошие борцовские навыки, очень хорошо он обороняется. Ну, я не знаю, почему секунданты не подсказывают ему об этом. Как мне показалось, Исабеков достаточно хороший. Стойки у него очень хорошие, акцентированный удар, очень плотный и качественный, что самое главное. Здесь именно со стойки можно было бы соперника вызвать на свою ударную дистанцию и разбить, да, что называется. Я сейчас, казыр,
Исабеков сәт санап, секунд санап өзінің басымдығын арттыра түсуде, қысымды да күшейтіп жатыр. Бұған дейін Машуковтың тек қана қарымта соққылармен жауап беріп келгенін білеміз. Тік тұрып төбелесу мәнеріне келсек, Исабеков сөзсіз бір бас болсын жоғары тұр, бір төбе биік деуге келеді. Енді қараңыз, міне шынтақпен бауырдан іштен деп айтайықшы, іштен және бастан бір тұқырта төндіре ұрып жатыр Исабеков. Бұндай позиция тиген әрбір соққының залалы орасан, зияны өте зор. Сондықтан Машков үшін қазір қатты ауыр соққы өткізіп алмау бұл бірінші уайым. Екінші, мына позициядан шығып оңтайлы әдіске салып көру екінші уайым. Және керемет Машуков соңғы 30 секунд қалған кезде өзінің бір ұсынан шығып бара жатқан жеңісті бар үшін сау ұстап қалуға тырысады. Исабеков болса сенімді, міне тейкдаун ұпай Исабековтың еншісінде. Так, таймкипер отсчитывает у нас последние 10 секунд третьего раунда. Исабеков, сделав тейкдаун, перевел своего соперника на настил октагону. Ну, безусловно, интересный поединок мы с вами наблюдали. Ярни, қатты тәуекел жасаған жоқ, өйткені бір-бірінің ауыр соққысынан қорыққаны түсінікті. Және қандай нәтиже екені қызық. Синего угла! Курпанали! Исабеков! Өзіміз байқағандай, төрешілердің бір ауыздан шығарған шешімімен бұл жекпе-жекте ресейдің Махачкала қаласының өкілі Курпанали Исабеков өзінің кәсіпқой